алейкум, қадірлі телетамашагой достар. Ассаламу алейкум, Атамирас көрсетуінің азиз ықыласментлері. Сіздермен және Атамирас көрсетуінді көрсіп тұрғанымыздан қуаншылымыз. Демек, баршаңыздың шаңырақларыңызға амалық, өздеріңізге сау-саламатлық тілеп, Атамирас көрсетуінің кезектегі санын сіздердің назеріңізге ұсынамыз. Міне жақында ғана хаял қызларымыздың, ана жанларымыздың байрамы кең түрде нышанланып өтілді. Әне су орында айтқымыз келеді. Ибрайым Юсуф шайырдың бір жақсы қосық қатарлары бар. Жақсы хаялларға жас мінген сайын, көзде ашылған гүлде шырайға енер, майысқан мәжінтал жыл өткен сайын, сәлансып сәр хауызға сән берер. Отырыстары қанның қонағы яңлы, сырлы сұлулықтың бұлағы яңлы, көп жылық мұхаббат шарабы яңлы, сөйлегені сөз мүлкіне жан берер. Әне ұсындай қосық қатарлар менен дауым етеміз. Әлбетте, байрам кепиаты елеберін бізлерді тәрк еткені жоқ. Соның ұшында біз студиямызға Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист, бақсы Қалбике Ұзақбергенова, һәм оның қызлары Миясар Жұматова, Ұлдәулет Сәрсенбаевалары, соның менен бірге. Күржік сазында Пірназаров Азат ағамыз келіп отырды. Қош келіпсіз студиямызға. Сіздерді студиямызда көріп тұрғанымыздан жүзе қуаншылымыз. Міне жақында ғана хаял қызларымыздың байрамы кең түрде белгіленіп өтілді. Байрам кейпиаты қандай? Әуелен бар, ассаламу алейкум, телетамашагөйлер. Бәхір кейпиаты жақсы. Міне тамашагөйлердің міне 8 март байрамыменен, міне жаңалану бәхір байрамыменен шын жүрегімізден құттықтаймыз. Қалбике апа, әлбетте, әрбір инсан Атамирас көрсетуіне мұрат етпестен алдын, яғни біз мималарымызды мұрат етпестен алдын, оларды қандай да бір қауетер басады да, қандай болар екен деген. Сізде қандай ой пікірлер пайда болды? Қатты қуаншылымыз бұл көрсетуіне шөлкеместірушілеріне рахмет. Өз атынан белгілі болып тұрыпты бұл Атамирас, ата-бабаларымыздан қалған қалып қосықларын, жыраушылы қосықларымызды сол халқымызға көрсету ол есептеледі. Қатты қуаншылымыз. Әлбетте, қадірлі телетамашагөйлер, біздің бүгінгі көрсетуіміз арқалы да сіздер халық қосықтарын соның менен бірге дастарлардан үзінділер тыңлап тамаша етесіз. Қазір болса, беташар сұпатында көрсетуіміздің қайсы қосықты атқарып бересіз? Енді мен Байнияз Қайқызаров сөзіне Кеңес Сұлтан намасына Минет түсей қосығын атқарып бермекшімін. Мархамат. Жұмыса өліп әкетеді
басын имау, үрмет ау етеді. Рахмет, сау болың. Хақиқатында да, хар бір қосықта, мәселен, хазір сіз атқарған қосықта да, инсанларды минетке шақыратығын қатарлар бар. Дұрсында да, минет бұл инсанды бақытқа жетелейді. Минет етсен, бұл біз үшін рахат деген сөз. Сізге рахмет айтамыз, хауазыңыз бәлентен болсын дейміз. Соның менен бірге еслет өтпекшіміз. Қадырлы телетамаша көйлер, біздің бақсыларымызға өзіңіздің сорауларыңыз, тілекілеріңіз болса, біздің телеграм тармағындағы 99 кодыменен 583-41-40 номеріне өз сұрауларыңызды, тілеклеріңізді жіберсеңіз болады. Сондай-ақ, YouTube-тағы Мегалайн Қарақалпақстан каналы арқалыда көрсетуіміз турдан туры беріліп атырғанын естілетіп өтеміз әзілер. Демек, телетамаша көйлерімізден келген хар қандай сұрау, хамде тілеклерді біз бүгінгі мималарымызға беруге әрекет етеміз. Қалбеке апа, осы орында міне қазір сіз минет ақында қосықты жүді шеберлікпенен атқарып бердіңіз. Ақиқатында да, хар бір инсан минет етсе, оның жемісін көреді. Міне сізде неше жылдардан бері бақсы болдыңыз, қалқ ітіварына түстіңіз. Міне қызларыңызды да бақсы етіп жетілістіріп шығардыңыз. Бұлардың текарында, яғни минетіңіздің татлы мейвелері жатқан болса керек, солай емес пе? Дұрыс айтасың, мені кішкенелік дәуірімнен бастап, міне көркем өнерге қызығып, халық қосыларына қызығып, сол дәуірлерде біздердің дәуірімізде міне қияс қайрадиновтардың пластинкалары болатын еді, Тамара Душова, Аймқан апа Шамратовалардың сол пластинкаларын қойып, міне аналарымыз, анамның анасы болатын еді. Сол пластинкаларды естіріп беретін едім да анама, анамның анасына. 90-ға шыққан сол көзлі анамның анасы бар еді. Сол. Демек, сіз кішкене уақытыңыздан басылап, сол анаңыздың анасынан осындай халық қосықларын тыңлағансыз. Сол аталарымыз, аналарымыз сол халық қосықларын біздерге үйретіп келді. Қандай ақыл насиятлары бар еді? Мәселен, қалай үйретті сізге сол халық қосықларын? Пластинкалардан қайталап айтып бер деген жерлер болды деген едіңіз. Осы халық қосықтарына қызығып. Мәселен, сол халық қосықтарын бұрлары бақсылар атқарған кезде, соны сізге қайталап айтуды анаңыздың анасы үйреткен, солай емес пе? Сондай. Қалай үйретті, қалай қабыл етіп алдыңыз, сол кезде неше жаста едіңіз? Сол мектепті 6-шы класта өлерімде. Мектептің сол конкурсларға қатынасып, халық қосыларын айтып, қатынасып жүрдім. Мәселен, дәсталарды да үйреткен болса керек сол уақытлар? Сол уақытлар мінекі алпамыс дәсталарын, мәсіпатша алпамыс дәсталарынан соларды естіп өстік та. Сау бол. Қазір ядыңызда бар ма сол уақыттағы уақиялар? Мәселен, қазір біз кадр артында сізбен сәубетлескенімізде дәсталарды ізбе-із айтып беретұғын еді, һәм менен соны сұрайтұғын еді деп бір шеберлікпенен атқардыңыз да, мен өзі хайран қалғаныма сол уақытта сізге. Сол енді мына алпамыс дастанның
жаушы келген уақытында қалмақтан 18 жаушы келіп, гүлпаршынға келіп тұрады да. Сол уақытлары анасына, әкесіне ашуы келіп айтып тұрған жерлер барды, не дейіп. Сәр тұрып, тарға жүкті артырдым, алмасын деп, арқан менен тарттырдым. Анам берген насиятын тыңламай-ау, ғайры елде қанша дүния жинадың-ау. Ұшар құсты қанатынан қайырдан, алғырлашын қанатынан майырдан. Ақыретте не деп жуап айтарсаң, ұрухында қосқан ярдан айырдың-ау. Рахмет. Осылайынша атқарып берген едіңіз, солай ма? Кішкене уақытыңызды қазір еследіңіз. Міне қасыңызда қызларыңыз отырды. Оларға да сіз өзіңіздің бір үйренгелеріңізді үйреткен болсаңыз керек. Мясар, қандай бақсы болып жетілістіңіз бүгін көгіні? Әуелен бар, ассалам алейкум. Бәрше, бізді тікелей эфирде көріп отырған бәрше отанласыларымызға өткен 8 март Аял қызлар байрамы менен, кеатырған Наурыз айымлары менен осы шаңырағымыз атынан шын жүрегімізден құтлықтаймыз. Енді қазір көрсетудің басламасы тікелей эфир болғаннан кейін албыраушылық азмаз біздерде болып тұрыпты шаңырағымызбенен. Енді біздер ұстаздарымыздан есіткенбіз, қанша атақлы бақсы, қанша атақлы артист болса да албыраушылық болмаса ол менмендікке жатады деп ойлағанбыз. Бәрібір менмендікті жол бермей, сода албыраушылық болған, болғанда бір жағынан қуанамыз. Жаңағы студия артында сіз өзіңіз қайталап айтқандай, анамыз үйренген ең дәстүрлі қосылары, ең бірінші ядылаған қосылығыңыз ана жаным деген қосылық болған, иә? Менің де сол өзі ядылаған ең бірінші ана жаным қосылығым маған үйреткен. Қарасам, жаңа студия артында азмаз таярлық көрген уақытта менің де есіме сол қосылық өзінен өзі қалпілесіп сөздер аузыма келіп атырыпты. Демек, қазір сол қосықты біргелікте айтып берсеңіз, қалай болады? Тамам менімен. Өзі үш айта беріңіз. Қасіретіңді ақша үшіңа бергенсен, тұрмыс жүгін көрсем болып өткен дәуір зұр
рахмет. Сау болың. Мына қос қатарларынан жүді толқыланып отырмыз ана жанларымыз ақында. Қазір дөреу атыпты. Хатты кімей өзімде ұмытып кеткен екен мен. Сау болың. Жаңа кадр артында, студия артында сонда ең бірінші қосықты естілгеннен. Және Қалбеке апа, бұл қосықты мектеп дәуіріңізде айтқан екенсіз. Мектеп дәуірінде айтқан. Дәстеп қосықларымыздан болады. Ең бірінші қосықларыңыздың бірі. Бұл енді осы аналарымыз бақытымызға сау болсын дейміз. Осы айтқан қосығыңыз ата мирас көрсетуінде жүрден мас түсті, өзі көрсетуді ғам аты сол. Сол бабаларымыздан кеятқан, бұрындан кеятқан қосықларды еске түсіріп, соларды айтып, әзірі күнде мені көп оқушыларымыз бар музыка мектептерінде. Олар бүгін мен телевизордан көріп, жазып алатқан болса керек, енді ана жанларына сонда байрамларды айтып берсе болады. Осы орында Ыбырайым Юсуп шайырдың бір төртлігі ядға түседі. Ана кірпік болса, перзент көз болар, перзент кептер, ана зер гүмбез болар. Аналық хақына толық өтедім деген гәп көнеусіз құрғақ сөз болар дейді. Ана жанларымызға қанша тәзім етсек, қанша қызмет етсек кем. Алдымызда аман болғай істейміз. Енді егер не болса, Миясар бақсы қызымызда бір қосық естісек. Қайсы қосықты атқарып бересің? Өзім ұстазымнан еңдесіп үйренген, сұқор қатқарадың қосықларымнан жігіттің деген қосығымызды атқарып бермекшімен. Қазымыз пәленттен болсын, ұсы орында ұлдаулетке де сөз нөбетін берсек. Ұлдаулет, мұне бүгін анаңыз бенен, не ажыпаңыз бенен бірге студияға келіп отырпсыз, сізде қандай ой пікірлер, кеуіл кешірмелер пайда болып атыр?
Әуелбар, ассаламу алейкум, баршеге. Не, өткен 8 март аял қызлар байрамы қала берді. Алдымызда кетірген Наурыз байрамы менен хаммеңізді, мұқлас пертелімізді Шымкеуілден құтылқылайман. Әлбетте бұл атамерас көрсетуіне, мұнат еткенісіне қат қуаншылымыз. Осы өзімнің ажапам, анам қасында болғанлығынан қуаншылыман. Әмеміз бір келіпте міне көрсетуге қатынасып отырғанымыздан қат қуаншылымыз. Олда сөйерде бір не ядымызға келетті, әзір айтып отырсыз ғой, анамыз бен ажапамыз бен келіп. Әзір үйде отқанда үйде отқан шығарсаң, арқайын, иә? Қосты айтып еш келді. Сол орында Ұлдәулеттен бір қосық тыңдасақ. Қайсы қосықты атқарып? Мен өзім бастан ақырына шегем, сол атқарып шыққан Дәулет Жәрбек дастанынан үзінді Қаралпақ ақнамасы «Сене қаленді» намасын айтып беремін. Мархамат, тыңдаймыз. Біз, демек, телетамаша көлерімізден келген семеслерді өз елеріне жеткеріп қойсақ, жүді көп тілеклер, әмде сілерге болған өзлерінің ең жақсы тілеклерін жолап атырды екен. Қалбеке апа, бәлент лапыз, күш қуат тілейміз. Хауазың шаршамасын, шымбайлы теңел бақсы, әм сіңлің айзада депті. Қалбеке апа, хауазыңыз талмасын, шаңырағымызбен көріп отырмыз, көрсету пайызлы өтіп атыр. Азатаға, сазларға, сән біреу жолында сізге де әуметлер тілейміз. Гауқар Атчианова депті.
Сәлем, кеш шары көрсету баслаушылары сіздерге әумет тілейміз, дүрітушіліктілеріңізге табысылар тіліп қаламыз. Қарғалпақ бақсышылығына әкемнің хүрметі шексіз депті. Шымбайдан Абибуллай, Базарбай, хам Хүрліман деген ықлас бентіңіз өзінің ең жақсы тілеклерін жолап қалыпты. Рахмет айтамыз. Ассаламу алейкум, Қарғалпақстан телеканалы қызметкерлері, көрсету жақсы өтіп атыр. Шымбайдан Меңлібай, 24-48 абонент иесі. Рахмет жолаймыз. Қалбеке апа, хауазыңыз талмасын, қосықларыңызға ғап жоқ. Кегелі районы Ақтұба ауылынан бір топар ықлас пентілеріңіз сізлерге өзлеріңіздің ең жақсы тілеклерін жолап атырпты екен. Жақсы көрсету болып атырпты. Шаршамаңлар, Аяпоп түліу берген Қандыкөл районы дейді. Рахмет. Қарғалпақстан телеканалы қызметкерлері, сіздерге табыслар тілейміз. Қалбеке достымның хауазы талмасын, жақсы дем алып, тыңлап отырмыз. Нөкістен Абадан апаң сәлем жолайды дейді. Рахмет. Қалбеке апа, хауазыңыз бәлент бола берсін. Нөкіс районынан ықлас пентіңіз Хамза һәм Арзайым. Сізге күш қуат тілейміз деп қалыпты. Давам еттіреміз. Сәлем, харманлар, мұң қалмас қосығын атқарып берсеңіз деп, ықлас пентілеріңіз сізлерден өзінің ең жақсы қосығын сұрап атып дейкен. Көрсету баслаушылары жұмысларыңызда тапсылар болсын. Қалбеке апа, хауазыңызға көз тимесін, кегеліден ықлас пентіңіз Гүлсара. Ассалам алейкум, демалыс концерті жүді жақсы өтіп атыр, бізлерге сыйперде намасын шертіп берсеңіз деп, тақта көпірлі ықлас пентіңіз Есенбаевлар шаңырағы. Ата мирас көрсетуі баслаушылары, сілерге сәлем. Қалбеке апа, ұлдаулет, сіңлім, хауазыңыз талмасын. Ұлдаулет, Муса, сен ярыдан айтып берсеңіз деп, өзінің әлтімасын сорапты. Мен Шымбай районнан Дауытбай, Әділбай боламан. Дем бермес қосығын айтып берсе екен, Қалбеке апамыз депті. Жақсы көрсету жүді кеуілі өтватыр. Қалбеке, хауазың талмасын. Бозатау районы Дауыткөлден Жаңабай ықлас пентіңіз боламан депті. Давам еттіреміз. Ассалам алейкум. Біздер Қоңырат районы Қарғалпақстан поселкасында тұрамыз. Бізге апаларымыздың милли қосықлары жүді ұнайды. Солардан болмаса қосығын айтып берсе екен. Алдынан сілерге рахмет жолапты. Болмаса қосығын ұлдаулеттен естек дейді. Қалбеке апа, хауазыңыз талмасын, жұмысларыңызда тапсылар бола берсін. Кәсіплесің Фирузадан сәлем. Телевидение жаматы милли көрсетулерді көбірек беріп барсаңыз, бақсылардың хауазларына бәлент пәрғозлар тілейміз, Мұянкөл қосығын айтып берсеңіз, Қараөзектен Өтебаевлар шаңырағы. Ассалам алейкум, Атамирас көрсетуінің баслаушылары, сілеріңізге тапсылар тілейміз, бәлент пәрғоз тілейміз, бұл көрсетуді семьямызбен қалдырмай көріп барамыз, әсіресе кемпірапам қосыққа жүді құштар, құнтпенен көріп отырады, ата-бабалардың жолымен қолға дутар алған барлық бақсыларға өзінің ең жақсы тілеклерін тілейді. Қалқабатшы Тасқын Аязбаев депті. Жүді көп SMS-лер келіп атыпты. Әлбетте біз көрсетуіміз дауамында бұларды өз иелеріне жеткеруге әрекет етеміз. Қазір болса сілерден және қосықтың басақ. Енді со қалқым жарасында жүрген, мен де соны күткенсің, қарағалпы қалқы соны айтып берейін. Марқамай. Thank you.
ғашығап бір жігіт әйкелі берді қасыма. Сәлем деді сау болың. Жүдә бір жақсы қосық болды. Сол жақсылық кезлеріңізді еске түсіріп, көп ана жанларымыз, көп апаларымыз, ашыбаларымыз тыңлап, сол бұрынғы кездерін ядына түсіріп, тап қосылып айтып отырған болса керек. Жүдә қуанышымыз, рахмет сізге. Енді осы орында Ұлдәулет бақсы қызымызға бір сұрау бермекшіміз. Өткенде мен халқымыз жүдә жақсы көреді, жүдә жақсы таниды. Үлкен ұстазымыз Қайрат аға Өтемұратов өзі таярлап, бір 45-47 қосқылы дастанды айттыңыз да, сонда Қоңырат районында үлкен құрда болып өтті. Әне осы дастанның атқарғанда өзіңізде қандай ойлар менен, ұстазбен қандай таярлықтар менен айтқанларыңызды, міне білеміз сол кезде міне ана жаныңызбен бірге ойласып көп таярлықтар еттік, сол ақында бір сөз етсеңіз аз қандай. Әлбетте міне Дәулет Жәрбек дастан ең бірінші сол атқармасына алдым. Таярлық уақытынан айтып өтетін болсам, сол колледжде оқып жүрген уақытларым, сол өзімде жас бақсылар, ер бақсылар, сол бір дастанды бастан ақына шекем, сол Қарлықпақстан телевидениесінде ұлы зыма көрсетуіне ұсынып жатыр еді. Сол маған түрткі болды ма деймін, сол ұстазыма барып, мен де сол дастан атқараман, бастан ақына шекем атқару өзімде, өзіме түйдім. Атқарып шығуды бастан ақына шекем. Сол өзіміздің колледжде кітапханаға барып, бірақ мен олар атқарған дастан емес, басқа айтылмаған дастанды атқаруды іздеуді басладым да кітаптан. Сол өзіміздің Қарлықпақ фольклоры 100 томдық кітабынан кітапханада отырып, сол ішінен Дәулет Жәрбек дастанын көріп, бастан ақына шекем оқып, сөздерін кейін ұстазыма апарып, таныстырып, мен осы дастанды атқарып шықсам, ойласып, ұстазыма қолдап-қуатлап, сол осы дастан үстінде бір ай, бір ярым ай сол ұлы зыма көрсетуіне таярлықты басладық. Сол анама көрсеттім, таярлықты болғаннан кейін қосықларын атқарып бердім. Анамам қолдап қуатлап мені жақсы атқарып шық деп өзінің ақ патиясын берді. Әм ұлы зыма көрсетуіне атқарып болғаннан соң арадан аз-маз уақыт өткеннен кейін ұстаз сол Қоңыратта дастан кешесі атқарылып отырған естігеннен соң осы дастанды бастан ақына шекем құр ретінде Қоңырат қаласында, өзі дастанның өзі Қоңырат қаласында келіп шыққан. Сояққа тиісті дастан болғанына себепті ұстазды Қоңыратқа апарып түсіруді мақұл көрдік. Қоңырат қаласында осы дастанды ақына шекем атқарып шығуға мәссәр болдық. Рахмет. Жүдә жақсы болды. Бұл атқарған дастаныңызды халық көпшілігі көріп, сізге рахмет айтып жатыр, көрген жерде де айтады, Ұлдәулет деген бақсы қызымыз атқарды. Сіздің бұндағы атқарғаныңыздағы шеберлігі сонда халқымыз жүдә жақсы біледі. Себебі ода сөзі аз, қосығы көп та.
сөз айтқанда азғандай бақсыларымыз демалады ғой, қосық айтып ал сондай болған екен деп та. Бірақ сізде сөзі аз, қосығы көп, 45 қосты. Сонда айтып атырыпты көп жасыл көндеміз. Рахмет сол бақсы қызымызға, сонша қосты бір иіннен атқарып шықты деп. Сондағы болған тайырқылардан азғандай сөзі сөйлесіңіз. Әлбетте бұнда да ұнсанда шеберлік болу керек, ядлау қабілеті жақсы болу керек, солай емес пе? Енді ұлы звон көрсетуіне түскенде бұл әр қосты, мысалы 10 қостан, 15 қостан бөліп түсеміз. Енді бұлда дастан кешесі болған соң менде де сәл албыраушылық болды. Ұстазға қайта-қайта, себебі дастанымам және өзіңіз айтқандай, расыменен өзіме минустар айтып сол насыр аз. Қосы көп болғандығы себепті және ұстазбенен біздер ойласып едік баста сол 45 қосық болғанда әммесін қайтармасыз таза қосықларға салуға әрекет еттік. Бұлыңларын түседі ғой таза қосыққа қайталанбасын. Қайталанбауға әрекет еттік. Еш қайталанған жоқ туры. Біреу-біреуіне қайталанған жоқ. Сол себепті және маған ауырмашылық болған себепті албыраушылық келтіргені бір жағынан ауыр хәуіжді қосықлар ең ақыр бетлеріне түскені себепті ақырларында. Енді көп болғансын дауысым шаршағандығы себепті. Түнгі сағат 12-лерге шамалас. Ең ауыр қосықтар туры келді. Енді атқарып шығуға әрекет еттік, бірақ білдірмеуге әрекет еттік. Албыраушылық болды бірақ. Енді өзіңізге сол албыраушылық деп атырсыз, бірақ халық ондай албыраушылық болды деп отырған жоқ. Ақырлап тап хәуіжге мініп баратыр еді, және бір 2 сағат айту керек еді деп атыр. Қалбеке апа, міне осындай қыздарды тәрбиелеп шығардыңыз, міне өзіңіз сияқты бақсы қылдыңыз. Ойлап па едіңіз осындай дәрежеде бақсы қыз болады деп? Міне бір-біріне шырайлы қыздарыңыз халық назарына түсті. Көз тимесін, түпәлем, түпәлем. Кішкенелігінен сол өздері шаққан болды. Бізге шәкіртлеріміз келіп, маған таярлыққа келеді. Бұларға қайта сол өздерім шәкіртлеріме таярлап, бұларға қой деп, бұл ойламадым бұларды бақсы болады деп та. Өздері қызығып, сол шәкіртлерімен көрген бе, сол өздері қызықты. Енді әзір мінекей жемісін көріп, ұялдырмай сол көкілерге көтеріп атырып та. Сізге рахмет айтамыз. Сізге көп рахмет айтамыз. Үйретіп атырса, ол сол ырғақты ямаса, қосықты түсіне алмай атса, мен қапталда тұрып күйіп пісіп, айта алмай атыр, мынандай ау я десе. Яқ, сен бұл көркем өнердің наны ауыр, сен қызықпай ақ қой. Мектептер арасында санат байрамлары болатын еді кішкене уақытымызда. Анам мектепте мұғалім, сонда оқушыларды таярлап санат байрам жарыстарына апарса, мені үйге тастап кетеді, сен бармайсаң, қаласаң. Соң менен өзім ақ кофта, бабочкаларды, мектеп формаларын киіп, анамнан бұрын мектепке, жарыс болатын мектепке барып тұраман, ау сен неге келдің, сен үйге тасылап келдік десе, содан қарауға қалдырып едім ғой деп, сол бақырып атқанда мектеп заводшының қасына барып тұраман, ол бақыртқызбайды, яқ шықсын, қыздың кеуілін қайтарма, райын қайтарма, шықсын сахнаға, шыққысы келіп тұрып, сол бақырмайтын мен арашалай тұрғанын біліп тұрып, сол кісінің қасына барып тұраман, сөйтіп-сөйтіп, қале-қалеме мен өзімнің ішімде сондай бір не болып, күш болып, сахнаға деген өзім талпынушыңыз күшлі болды. Қалбеке апа, неге тұр сіз қызларыңыздың бақсы болып жетесуін сол уақытта қалеме едіңіз? Енді қызларда көрдім, енді басқа қызларымда қызығушылығы көркем өнерге бар екен. Мен сол қатты қателестім бе деймін, сол біреу көркем өнерде бар ғой, қалғанларыңыз бір медик болың, біреулеріңіз мұғалім болың деп айтқанмын да, қазір соны неге қателестім деймін. Бәрібір сол қазір сол кейінгі қызларыма біреу театр қызығады, театрға біреу сол ойын ойнап, дикторшылық етіп сол қасымда көркем өнер тарауында. Негізінде әммемізде де, төрт қызда да, інімізде де музыка, сол көркем өнерге деген қызығушылық бар. Әммеміздің қанымызда бар. Сау болың. Сау болың. Демек, сіздерге өздерінің ең жақсы тілеклерін жолап атырған телетамаша көлерімізден келген SMS-лерді жеткеруге біз әрекет етсек болады. Бақсылардың қосықларын хаз етіп тыңлап отырмыз. Сіздерге бәлент лапыз тілейміз. Игалай намасына бір қосық айтуыңызды сорап қаламыз. Рахмет депті. Ата мирас көрсетуінің ықлас пенділері Қалбеке апа, Миясар, Хамде Ұлдаулет, сіздерге үлкен табыстар тілейміз. Хауазыңыз бәленттен болсын. Алла Ниязовлар шаңырағы өзлерінің ең жақсы тілеклерін білдіріп атырды. Көрсету үш өлкемлестірушілеріне көп рахмет. Тыңлап жақсы демалып атырмыз. Қарғалпақ қызларына көз тимесін. Қалбеке апа, хауазыңыз зор. Кегелі жалпақ жаптан Жұмамұратовлар шаңырағы депті.
Кеш жарық көрсету зор өтіп атырды достым Қалбекке. Адымнан қосығын айтып берсеңіз деп нөксілі Бақытгүл Мадримова жолапты. Рахмет. Қалбекке апа, хауазың шаңлай берсін. Сізге әумет шымбайлы ықласпентіңіз бақыт депті. Қалбекке, хауазыңыз талмасын. Концерт жақсы өтіп атыр. Сәлем менен Қожеліден Наташа. Баршеге сәлем. Мен Қалқабаттан Зинел боламан. Қалбекке апа, хауазыңыз талмасын. Ерсбай інім жұмысларыңызға сізіңде табысылар тілеймін депті. Әмуім қосығын айтып берсеңіз алдынан рахмет депті. Көрсету жақсы өтіп атыр, жаңалық болды. Табысылар тілеймін. Миясар анасы һәм сіңлісіне еш тілеймін. Гүлбахар Ахымбетова. Сәлем, жақсы көрсету болып атыр. Ата мирасымыз, дауымшылары көп екеніне қуаншылымыз. Ұл дәулеттің Алла сыйласын даусы бар екен. Ол дәулеттен сонда жақсы, сазлы, қосық естек деп едік, шаңырағымызбенен көріп отырмыз, Бозатаудан Икрам. Әлбетте Қалбекке апа да, Миясар, хамде ол дәулетте өзлерінің ең жақсы қосықларын тамаша гүлерімізге ұсынып атырпты. Кегелі районы Қарасирақ ауылынан боламыз, көрсету жақсы болып атыр. Ол дәулеттің атқаруындағы бір ешлі қосықты күтіп отырмыз. Бәршеге сәлем, Миясар кіше, хауазыңыз зор, Бозатаудан Асатбек боламан, сізден қосық күтіп отырман депті. Әлбетте біздің телетамаша гүлер біздің арасында сіздердің досларыңыз да, туысқаларыңыз да, ам ең жақын ағайларыңыз де бар екен. Соның менен бірге телетамаша гүлеріміздің һәр біріне өздерінің уақытын бөліп, бізбенен байланысып отырғанына шексіз миннеттаршылығымызды білдіреміз. Демек, нәубет сіздерге. Сұраулар бойынша егілер қосығын айтайын, я? Сау, ам ауыр, сыймаса, ам ауыр,
алтын дәуір, таза мұхаббеттің айвай заманы болар, заманы болар. Таза мұхаббетің айвай заманы болар, заманы болар. Рахмет, сау болың. Сіздерге үлкен еш тілейміз. Рахмет, тауазыңыз пәленттен болсын. Жүді жақсы қосықлар болып адапты. Осы жерде міне үлкен ұстазымыз Қайратаға Өтемұратып есемеш хабарларын, өзің тілеклерін жазыпты. Ассалаум алейкум, қадірлі мейманлар, бақсы қыздарым. Сіздерге күш қуат, тасқын табыстар тілеймін. Естіп, жүді қуанып отырман. Үйде отырып, өзім тілеклес болып отырман. Сіздерді ашығайдың пирлер қоллағай. Деп, ұстазыңыз Ғайраддин Өтемұратып деп, өзінің жақсы тілеклерін жіберіпті. Әлбетте, бұннан алдын Қайрат аға да бізлерде мейман болған еді. Ең бірінші атамирас көрсетуінің дәслепкі санында Қайрат аға хамде Гүлнар апалар мейман болды. Соның менен бірге Теңел бақсы да біздің ұсы көрсетуіміздің мейманы болып қатынасты. Қалпымыздың азы кем тануы, ұсы жерге келіп, ұсы көрсетулерге мейман болып отыруымыздың ең басы себепшісінің бірі ұстазымыз. Ұстазымыздың алдында көп-көп тәзімлер өтеміз. Солардың минетінің арқасында көплеген жетіскенліктерге жетістік. Осы жерге анамызды біздерге қосылып, ұстазымыздың шәкірті болды. Сол ұстазым деп... Өзім бердім сол Қайрат ағаға шәкіртілікке сапарып берген мен. Сол өзім енді мына халық қосықларын көбінесе салып айтамын да дұғдарға. Сол енді қалған жағында қыздарымнан үйренейін бақсышылықты деп деген ғой пайда болды менде. Ой, қоя ғой, елі қыздары сода қалесе. Қалбеке апа, сіз жүді көп ұстазлардан тәлім тәрбие алғансыз да, қайсы ұстазларды бір мақтаныш етіп тілге алғыңыз келеді? Ұстазларымыз там мен өзім Қалли Әйімбетов мәдени ағарту техникумында оқыдым. Сол дәуірдегі ұстазларымыз неге Құдай берген Тұрдықұлов, Ғанияға, Аманиязов, Көшербай, Алланазаров сол шақырып алып сол Құдай берген Тұрдықұлов пенен көп сілестім, ұстазым. Сұлухан апа Мәмбетованы көру бақытына мәссар болдым. Қатты ақ көкірек инсан еді. Сол Сұлухан апалардай болып, болуға хәуес ететін едік. Сол Құдай берген ағаң қосығын айт, Құдай берген ағаң қосығын айт деп, сол жүретұғын еді. Ырғақ барсыз сенде қалбеке деп сөйтіп айтатұғын еді Сұлухан апалар. Сол ұстазларымыз мен техникумда міне Бұқарбай аға, сол дәуірдегі міне Сапарбай палуантылар келіп, сол техникумға келіп, мен өзім хор дирижерлық бөлімінде оқыдым. Сол енді біз көркемөнерде тарауында болғаннан кейін әр тәрәпілеме, мәдениет тарауында әр тәрәпілеме, хор дирижерлығына да айта бересең, әр тәрәпілеменіз де енді бізде. Әр бір тараудан хабардар болуымыз керек. Мысалы үшін, уақытында ләфәр айттық, өзбек халық қосшыларының ләфәрін айттық, хор даярладық уақытында, осындай қыз енді соныға талап етеді да, жұмысымыз талап етеді соны. Сау бол, рахмет сізге. Демек, Миясар, сізде көплеген таңлауларға қатынасқан болсаңыз керек. Сізді де ықласпен тыңдаушы да жақсы таниды. Қазір бізге жолдап отырған телетамашагерлеріміздің SMS хабарларынан да бұны білсек болады. Миясар, енді осы орында айтқымыз келеді. Көп ықласпентілеріміз сұрайды да, Миясар деген бақсы қызымыздың дейді, келсін ғарибым деген қосығын жүді жақсы көріп тыңдайтын едік. Соны да бір атқарып берсе деп, әзір мына жерлерге SMS хабарлар келіп отырды. Дұрыс, әуелгі дәслепкі ұстазымыз айтқанымыздай, анамыз шаңарақта. Ең дәслеп қосыққа деген қызығушылығым бесікте, тыңлап, анамыздың хайуінде бәрі ырғағында біздерге қанымызға сіңген болса, енді ата-анамның маған өзіме айтып берген бір уақиясы, кішкене уақытымда со үйімді бүлдіріп, ғапке тыңламай отырған уақытымда со мен отырғызып қойып, Миясар деген сұлу өзі ерке тайғы, ғапке кірмес деп бір қос намаға салса, сол уақытта менің жаңағы есту қабілетім, сол кішкене уақытым құсайды айлық жаңа тілге кіріп отырған, сонда өзің қойым, өзің қой, сол музыка, сол музыкаға жауап тақылетте айтқан деп мен әкем
со усугуздан усугус шашгада усугус шашгада деп ойлап едим ахыры шықтың деп айтады да. Сол сол екен бәрбірім шығып сол жаңағыдай қарсылық етсе де шығайын шығайын жылап жылап барып яқшы ақыры бәрібір дойнағыңда бар шыға ғой қызым деп ата-анам өзінің патиясын беріп көплеген таңлауларға қатынастық. Кішкенелігінен сол кегейлі район мәдениет бөлімінің көплеген концерт дәстүрлері фестивалларында Самарқанд қаласының 2750 жылдық үлкен салтанатлы кешелеріне қатынастық. Көплеген таңлауларда қатынастық. Одан кейін Атажан Құдайшкөр конкурсларында сыйлы бірінші орынларды алдым. Көплеген осы ұстазларымның берген тәрбиесінің арқасында қазіргі күнде шаңырақлы үш перзенттің анасыман. Сол біздерге не дейді, ата-анамыздан шаңырақта сондай тәрбие болған. Сіздер шығын, біздер өз үйіңізге қыз балаларсыз, төрт қыз бір ұл шаңырақта. Сіздерді аман есен, аманат есабында сол шаңырақларыңызға күзетіп жіберемін дегенше біздер сіздерді қолап қуатлаймыз. Ата-анамыздың біздерге отырғызып бірінші берген гәпі, соған шекем қолайымыз, қуатлаймыз. Кейіннен шаңырақ құрын, кейіннен ата-анаңыздың өмірлік жолдасыңыздан сіздерге рұқсат десе, ар жағына біздер араласпаймыз. Соған шекем біздерге жаңағыдай искусствоның наны ауыр, қоя ғой, аз-маз, мұғалім болың. Сахнаға шықпай қойын, әрқандай сондайлар болды. Сондай бірақ жаң өнеріміз қыл үстінде тұрғандай болады. Қыл үстінде инеменен құдық қазғандай бұл көркем өнер тарауы. Сол насихатларды көріп өскеннен кейін әзіргі күнде Құдайға шүкір шаңарақлы болдық. Міне ең кішкенеміз Ұлдәулетті де жақында ұзаттық. Құдайға шүкір, Аллаға шүкір, шаңарақларымызда қарақалпақтың Алла Мойнақ дутары үйінде қыстырулы тұратұғындай осы өнерге дутарға бақсышылыққа қызығатұғын шаңырақларға келін болдық. Олардың қолап қуатлауының арқасында енді Құда қалесе еле де халқымыздың жақсы күндерінде қызмет істейміз деп түсінеді, бәрі түсінеді, уәде береміз. Рахмет, сау болың. Шаршамаң хамдесілерді осындай бір бақсы етіп жетілістірген ата-анаңызға, сіздерді қолдап қуаттап отырған ата енеңізге, өмірлік жолдасыларыңызға біз де өз мінетаршылығымызды білдіреміз. Себебі сіздерде бақсы бәрібір халқымызға керек. Ата мирасымызды дауамшылары сіздерсіз. Сол жаңағыдай ата-анамыз, анамыз айтқандай, біреуіңіз медик болың, біреуіңіз тігінші болың дегенге, екінші сіңліміз бен үшінші сіңліміз қой яқшы деп анамыздың айтқан, бірақ қызығады. Біреуі ойын өнеріне, біреуі театр актерлығы бөліміне қызықты. Енді үшінші сіңліміздің ата қайнатасы менен қайненесі біздерге хазіретінде айтады, неге дейді басқа қызларыңыз бақсы, менің келінім неге бұл таланттан бос қалған деп хазіретінде айтады. Сонда анам жаңағы жауапты береді оны да, елеге шекем. Сіздерге көз тимесін дейміз. Халқымыздан қызығады да бақсыға, неге бұл қызымды қос шығарып шығармадыңыз дейді да бізге. Рахмет. Басқа қызларымызды. Рахмет айтамыз. Сіздің атқарыңыздағы қосыққа нәубет берместен алдын және телетамаша көйлерімізден келген SMS-лерді оқып жеткерсе қалай болады? Енді мына жерде Қоңыраттан Жұманып жарылқаған ағаның ағаңыз боламан, арахмет ұсындай қызларымызды тәрбиялап, қамалға келтірген қалбике қарындасым, ауазларыңыз жаңлай берсін, өтінішім адыңнан қосығын айтып берің дейді. Атамирас көрсетуінің дөретуші һәм техник жәмәті көрсету зор болып атырды. Шаңарағымыз бенен тамашалап отырмыз. Бұл көрсету перзентлеріміз ұшында ахметлі үлкен деп есаплаймыз деген. Себебі халқымыздың бай дастанларын, бақсыларымыздың атқаруы осы күндерге дейін жетіп келуінде олардың орны үлкен. Әсіресе қарақалпақ бақсы қыздары біздің мақтанышымыз. Бүгінгі көрсетуге қатынасып атырған қыз бақсыларымызға әумет тілейміз деп Нөкістен Айсара Зімбетова депті. Рахмет. Қалбике апа, концерт жақсы өтіп атырды. Ауазыңыз талмасын, жұмысларыңызға тасқын табысылар тілеймін. Кәсіплесің Ануар Оспанов депті. Ата мирас көрсетуі бастаушылары қосықларды сүйіп тыңлап отырман. Ат болыпты Мұян көл қосықларын атқарып беруіңізді сұранаман. Хүрметпенен апаңыз Назенайым. Атамакан көрсетуін тамашалап отырмыз. Миясар Хамде Ұлдәулет апамыз Қалбике, сіздерге әумет яр болсын. Сіздерге ұйошлы ілхам тілейміз деп Нөкіс районынан Зайтовлар шаңырағы.
Ата мирас көрсетуі баслаушылары Қалбеке апа, хам қызларына рахмет айтамыз. Ол дәулеттің атқаруында бір қосық ессек. Қара өзектен Бердақ ауыл пұқаралар жиыны тұрғыны Камал Бақтияр. Қалбеке апа, хауазың зор, сіздерге табыслар тілемен. Құдияр хакімияс шаңырағынан болмаса қосығын соранып қаламыз. Көрсету жақсы өтіп жатыр. Бақсыларға бәлен паруа тілейміз. Миясар налыш намасына яр қара көзлерің сенің қосығын айтып берсе екен. Шымбайдан Айгүл депті. Демек, нәубет қосыққа. Сұралар бойынша жа болмаса, ғуба дейін намасына тарып бермекші. Марқамар. Рахмет. Тапсылар тілейміз, ауазыңыз бәлінттен болсын. Міне, азыр біздерге жүді көп телетамаша көлерімізден SMS қабарлар келіп атырды. Соның менен бірге біздерді айтып өткеніміздей, Мегалайн YouTube каналынан да тыңлап тамаша етіп атырған ықласпентлерің жүді көп екен. Бұларды сілерге жеткермесек болмайды. Алишер Сичанов, ассалому алейкум, Қалбеке апамыз, бір дем берместен жіберіңші деп Алишер депті. Алишер Сичанов және жолапты, ассалому алейкум, Қалбеке апамызға жүді жақсы өзлеріміздің тілеклерімізді білдіреміз. Москвадан сәлем жолайман дейді. Сау болыңыз, хауазыңыз талмасын, Москвадан тамашалап отырмыз деп көмек бай деген ықласпентіңіз. Сәлем, менің де атым Қалбеке, даусың жақсы екен, Қазақстаннан тамашалап отырмыз деп Қалбеке Баймағанбетова деген ықласпентіңіз жолапты.
Ассаламу алейкум, жұмысларыңызға табысылар болсын, даусыңыз бәлентен жаңлай берсін. Россиядан сәлем, Бекбосын Жапақов. Тайба Жәнібекова деген ықласпентіңіз жолапты, мен Волгоградтан көріп отырман, сізлерге көз тимесін, ауылдың қосықларын жүда сағынған екен мен дейді. Көрсету жүда жақсы өтіп атыр, мен Алматыдан көріп отырман деп ықлас Арзубаев. Хамиге сәлем, көрсету жақсы өтіп атырды. Шөгірме қосығын атқарып берсеңіз, ілтімас Нүкістен Алпамыз Аманияз. Бұл да YouTube каналынан бізді тамаша етіп отырды екен. Гаухар Тұрсынбаева, Атамирас көрсетуін шаңырағымызбен көріп отырмыз. Сау азыңыз талмасын. Тақтакөпір районнан Ағатай Аделіп, ауыл бұқаралар жиыннан Зетфлар шаңырағы. Маған бер қосықты айтып беріңізді сұранаман. Ол Дәулеттің атқаруында болса жүда жақсы болар еді депті. Ол Дәулет, сізден телетамаша көлеріміз қосықтыңлап күтіп отырды екен. Махамат, сіз айтып беріңізсеңіз болмайды. Мәлі. Қаралпақ ақ намаз қожа бала намазына маған бер қосығын атқарып береміз. Шені яратқан қадыр Құдайым, берсен күл бендеген вақы, ақыл жылын бел. Әгірі жүрсем артар менің күнайым, әгірі жүрсем артар менің күнайым, бұл қалбіме тұрлықтан ен даурын бел. Рахмет, сау болым. Сіздерді әзі көріп отырмыз. Мұна жерді ықласпентлеріміздің жазып атыр. Үйдің ішімен дутар үйренсің жақсы ке дейді. Әмесі бірі-біріні ілхам алып айтып атыр дейді. Сіздерге рахмет айтамыз. Жүдай ершаны отырмыз. Осы жерді мұне Қалқабаттан Қызылы ауылынан Арсланбай ағаңыз баған дейді. Ассалауму алейкум. Атамирас көрсетуі бақсы қыздарымызға көп-көп рахмет айтамыз, жүда жақсы болып атыпты көрсету. Және де бір-екі хау-үжілі қосықлардан айтып берсеңіз деп, үйдің ішіменен көріп отырмыз деп, Арсланбай ағаңыз дейді, рахмет айтамыз. Және осы жерді мұне Қалбике апа, сізге әм қызларыңызға әумет яр болғай, хауазыңыз бұннан да жаңлай берсін, хүрметпенен ұзақ берген тілер шаңарағы. Қалбике апа, хауазыңыз талмасын, бірі-бірінен шырайлы қызларыңыз аман болсын, Бозатаудан Мұхаммед боламан. Ол Дәулеттің атқаруында өзім қосығын
күтіп қаламыз дейді. Және мына жерде ол дәулет сіңіліме бұндан да бәлен паровозлар тілеймін деп кегейілден Гүлсара дейді. Және давам еттірсек, Алпамыс дастанының Гүлпаршының ариясынан атқарып берсеңіз Нүкістен Жәнібек Үсенов депті. Көрсету шөлкеміністірушілеріне көп-көп рахмет. Шаңырағымыз бенен тыңлап демалып отырмыз. Атқарушыларға бәлен паровозлар тілейміз деп Бозатаудан Бердақовлар шаңырағы. Достым, ұлдаулет, тауазың зор, өзіңнің сүйіп атқаратын қосқыларыңнан біреуін айтып берсеңіз Шымбайлы Ықласпентің Айсара Қуанышбаева деген достың екен. Хамиге сәлем, көрсету зор болып атыр, шөгірме қосын атқарып берсеңіз Нөкістен Алпамыс Аманиязып боламан дейді. Ассалам алейкум, Атамирас көрсетуінің баслаушылары, көрсету жақсы кеулі өтіп атыр. Халбеке апа, сізге көп-көп рахмет. Талантыңызға көз тимесін, бақсы қызларды тәрбиялаған екенсі, сізге рахмет Қожеліден Репназарман депті. Қызлардың лапызына көз тимесін, мен кішкене уақытымнан Жалғас Есболғановтың қосқыларын көп тыңлағанман, қаражорға намасын күтіп қаламан, сілерге алдынан рахмет деген өзінің ілтимасын сұрапты, хам рахметін айтыпты. Ассалам алейкум, Атамирас көрсетуі, қосқылар жүді жақсы атқарлы батыр. Осындай бақсы қызларды тәрбиялаған ата-аналарына рахмет айтамыз. Бұл көрсету бәхәр аямында ауыл қожалық қызметкерлері, хамде дихалларымызға еш беріп атырпты. Хүрметпенен Қарақалпақстан Республикасы ауыл қожалық министрлігі жәмәті атынан Марат Құрбаниясов дейді. Міне сіздердің қосықларыңыз сондай бір ауыл қожалығы мінеткешілеріне өзінің бір жақсы кейпиятын ұнам етіп атырпты деген ықласпентіңіз жүді жақсы өзінің тілеклерін сілерге білдіріп өткен екен. Атамирас көрсетуін шаңырақ ағзаларымыз бенен тамаша қылып атырмыз. Ұлдаулет Сәрсенбаеваға бәлен тілапыз тілейміз. Бір қосық күтіп қаламыз Шоманайдан Үрістем Жанназаров. Көрсетуді шаңырағымыз бенен бірге тамаша етіп отырмыз. Қызларға рахмет айтамыз. Хауазыңыз талмасын қалбеке апа. Жұмысларыңызда табыстар тілейміз деп ауылласыңыз Ниетбай һәм Набира депті. Осындай жүді көп телетамаша көлерімізден сәлемнамалар һәмде сілерге болған ең жақсы тілеклер білдіріліп атырды. Осы жерде және бір ықласпентіміз Қожелден кіржекші достымызға рахмет айтамыз. Хәме біздер хәмеше көреміз дейді. Хәме бақсыларға кіржек сазын қосады. Жұмысларында табыстар, тасқын табыстар тілейміз деп өзінің мүнәсебетлерін білдірген екен. Дәулетербек дастан полный толығы менен атқарып шыққан уақытында да 40-45 қосықты осы қасында қолқанат болып ха деп бір қолдан қолап-қуатлап сол кіржек аспабында жор болып біздерге сол қолқанат болған үшін әлбетте бұлардың да ниетлері өз алдына Қарақалпақ халқы атынан шаңырағымыз атынан сол халқымыздың алдында рахмет айтамыз. Осы жерде бір нәрсе ядымызға түседі да сіз айтқанға да Ниязхан. Енді бақсы мысалға қосып айтады ғой дастан айтады. Сол уақытында енді дастан былай айтып әне сондай болғаннан кейін деп қозғалады ғой. Бірақ кіржекшілер енді қозғалмайды да сол 45 қостауымда қозғалмай отырған болса керек. Сол үшін үлкен рахмет айтамыз сізге. Рахмет. Осы жерде бір гапты айта кетейін. Кіржекші хәмеше бақсының қолқанаты. Ол басқаша ілхам күш береді. Бір мысалы ретінде үлкен Бердақовтың Қарақалпақ театрында концерт басылып жатырмыз. Содан асығып сазыладық та сол кіржекке Інжігүл апамыз Сабурова сол орында рахмет айтамын. Бәлентілеуден сазылап жіберген мен да. Келтен алыс намасы өзі хәуіжден хәуіжге міну керек болған қосық. Бірден бәлентілеуден алып жіберсем сонда қорққанымнан кіржекше қарасам сондай дәрежеде маған бір күш беріп көзін былай жұмып сен атқара аласың дегенде ол көз қараста көп мәні бар да соныменен бір күшпенен бәрібір атқарып шықтым сол бір біреуге деген қолдап қуатлаушылық кіржек көп күш береді бақсы тура айтасыз жаңа айтып жатырсыз ғой ана хәуіжіне келгенде енді бекілеп болып кетіпсіз да кіржекшіге қараған кезде атқарасаң дегендей қылып сүйеніш болғаннан кейін растан арқа сүйейсің айтқаныңыз тура мына біздер дастан атқарып жатқан кезде ұл дәулеттер бәріміз ол Азат аға қарап қоямыз ғой жаңа не қылды қай жерде келді дегендей ол Азат аға да бір қараған сайын олар бір еш береді ә кіржекті бәлентілеуден шертіп тұрып біреу біреуіне қолқанат болады қолқанат тура қалбеке апа қайсы қосықты атқарып бермекшісіз әзір Ini sebenarnya.
мегжер осын атқарып бергім деп отырып дейінді. Бізді тамаша етіп отырған теле тамаша көлеріміз жүрді көп өзлерінің сізлерге болған жақсы тілеклерін білдіріп атырыпты. Өз кезегінде біздер де сізлерге рахмет айтамыз. Соның менен бірге бізді тамаша етіп отырған барлық теле тамаша көлерімізге рахметіміз шексіз. Олардың сізлерге болған тілеклерін және жеткеріп қойсақ. Күләйім Өтешіва, ассалам алейкум хамеке, қалбеке апа, Миясар апа, Ұлдаулет ажы апа, ауызларыңыз талмасын, аман болғайсыз. Рахат Құрбанбаев, ассалам алейкум, көрсету жақсы болып атыр, кегелі мәдениет бөлімінен жанлы сәлем дейді. Жолмұрзайып Сапарымбет, ассалам алейкум, Атамира Шаматы, шаңырақ ағзаларымызбен көріп отырмыз. Қалбеке апа, қасерлеп абайлан бір-біріңізді қосығын айтып беріңізді сұранамыз. Қожеліден Шарбай дейді. Ассалам алейкум, даусыңыз сор екен, жұмысларыңызда табыс тілеймін, тақта көпірден Рано дейді. Атыраудан жалы сәлем, ассалам алейкум, құрметлі Қарақалпақстан телевидениесінің жәмәті, сілерді кетірген Наурыз байрамымен құттықтаймын дейді, рахмет. Шымбайдағы анам Зухраға жалы сәлем деп, Ақсұлу Балтаниязова, сілерге өзлеріміздің ең жақсы тілеклерімізді білдіреміз депті. Азамат Берданып, сау болың, шаршамаң, атыраудан сәлем бәршеге. Саламат Нұрлайып, ассалам алейкум, Ақтөбеден көріп отырман, сағындым ауылдың қосықларын дейді. Ассалам алейкум, Атамирас көрсетуі зор болып атыр, көрсетуді шаңырақ ағзаларымыз бенен тамаша етіп атырмыз. Ұлдаулет Сәрсенбаеваға, Миясарға өзлеріміздің ең жақсы тілеклерімізді білдіреміз. Шоманайдан Үрстем Жанназаров. Жүда көп телетамаша көлерімізден SMS хабарлар келіп атырды. Бұны таусар емеспіз. Себебі оларды жеткерудің өзі қиын. Рахмет айтамыз бәрше бізді тамаша етіп отырған тамаша көлерімізге. Ассалам алейкум, Қалбеке апа, сіздің қосықларыңызды сүйіп тыңлаймыз, жұмысларыңызда табыстар үшін байдан Аденовлар шаңырағы дейді. Қалбеке, ауазыңыз жаңлай берсін, біздер шаңырағымыз бенен көрсетуімізді көріп отырмыз. Көрсету
жақсы өтіп атыр, бастаушыларға да рахмет, тарланды, қосығын айтып берсеңіз Шымбайдан дейді, Пұқарбаевлар шаңырағы дейді. Және мына жерде ассалауму алейкум, ерсіпай достым, жұмыстарыңызда шаршамаң, хармаң деп, Қалбеке апа, Миясар, Удаулет, ауазыңыз талмасын, Кегейлі районы, 11-ші санлы балалар музыка көркемөнер мектебінен мұғалімдері, Әумет тілемекте, Удаулет, мен көлді айтып берсең, үйдің ішімізбенен тыңлап отырмыз, кәсіплесің, Гүлнұр алдынан рахмет депті. Демек, сізбенен бірге жұмыс істеген кегеліде, мәдениет үйінде бірге істеген оңғараға, әмде Амина апаларға өзлерінің ең жақсы тілеклерін білдіріп атырыпты. Осы сізді телет тамаша көй арқалы әм менің білдіріп атырған тілеклерін бір хаз етіп тыңлап, әмде сіздердің қосықларыңызды, жалы қосықларыңызды, атқарып атырғаныңызды көріп, бір қуанып отырып істеп, өзлерінің жылы тілеклерін білдіріп атырыпты. Композитор біздердің сол оңғараған намаларын айтты, Жарасықпайға сержан сөзіне неше көплеген нама жазды, хайу қосығын жазды оңғардан берген. Рахмет, шаңырағымыздың атымыздан рахмет айтамыз. Біздердің кішкенелігімізден сол арқамыздан көтеріп, әде қызым, сен шығасаң, сен алаласаң көплеген кегелі атынан біргелікті Самарқанд қалаларындағы конкурсларда жеңімпаз болғанларымызда қасымызда қолап-қуатлап тұрған Амина апа, рахмет сізге. Рахмет айтамыз, сау болың дейміз. Жүда көп, Қалбеке апа, жүда көп SMS хабарлар келіп атырды, сілерге болған тілеклерін білдіріп атырды, Нөкістен Зиуар апа дейді, Қожеліден Мұнай Қасановлар шаңырағы дейді, соның міне Қожеліден Сәлем Арухан апаңман дейді, Сатулаевлар шаңырағы, міне Тақта көпірден Айгүл ісімлі қарын ұқлас бентіңіз бар екен. Сондай кегеліден Мәмбет Назаровлар шаңырағы өзлерінің ең жақсы тілеклерін сілердің шаңырақларыңызға арнапты. Соның менен бірге әр біріңізге өзінің жылы тілеклерін білдіріп, хауазларыңыз бәленттен болсын, тапсыларыңыз көп болсын деп, жүді жақсы тілеклерін білдіріп атырды. Рахмет, рахмет. Міне, Қалбеке апа, бізге ажыратылған эфир уақытымызда өзің жұмағына жетпекте, біз телетамаша көлерімізбенен қошласамыз, сізлерге ең жақсы тілеклерімізді білдіреміз, соның менен бірге бізді тамаша еткен тамаша көлерімізге уақытларын бөліп, бізбенен бірге болғаныңыз үшін шексіз мінеттаршылығымызды білдіріп қаламыз. Әр біріңіздің шаңырақларыңызға амалық тілеміз, жақын инсанларыңызға болған мейір мұхаббат ешқашан тарк етпесін. Ата мирасымыз дауамлы болсын дейміз. Осы жерде көплеген SMS-лер келіп атыпты, әмесіне рахмет айтамыз ұқлас бентлерімізге. Әмеңіздің атыңыздан енді уақытымыз шекленген, құдақалесе ендігі көрсетулерді және де оқып естіруге әрекет етеміз. Осы орында әме ұқлас бентлерге ендігі көрсетулерді сау саламат көріскенше деп қаламыз, әм бір қосықпен жұмақлаймыз. Әлбетте, Қалбеке апа, сіздердің қосығыңыз біздің бүгінгі көрсетуімізге жұмақ жасап қояды. Марқамат, біз болса телетамаша көлерімізден қоштасамыз, аман болу. Сіздерге де рахмет, шақырғаныңыз үшін, сөмінекі. Бұрынғыларды есілеп, қосыларымызды айтып, қызларымыз менен бірге үлкен бақытқа миясар болды. Көрсет өлеңізге келеде табыстар тілейміз. Бұндан бетер өз өркелей берсін. Ден со үшеміз бір қосыға айтып берсек. Сау ол. Құлғанып кетер
Бенсіз азаға кеулімді бердің.